Армысыздар, құрметті отандастар, 6-шы жыл 2023 жыл сағат Астана уақытымен 14:56 кезекті тікелей эфир Ержан Тұрғынбай каналында. Бүгінгі көтерілетін тақырып мынау саяси жағдай еліміздегі. Менің әріптесім қазір сұхбаттасатын белгілі режиссер Еркін Рақышев ел мен жер движенияның құрылтайшыларының бірі. Ассаламу алейкум, Ереке. Уағалейкумассалам. Мына Ереке, енді мынау аяқ астында сайлау жариялады, 21 қазан айында мінекей жақындап қалды, тура бір ай төрт күн қалды ма? Иә. Өзіңіз мына жағдай жөнінде қазір саяси ойыңызды білдірсеңіз, сосын әңгімені құрастырайық ары қарай. Енді сайлау бұл аяқ астынан жарияланған жоқ, бұл енді белгілі болды осындай мезгілде шамамен жарияланатыны. Бұл енді сайлау, бұған дейінгі болған сайлаулардың ішіндегі ең әділетсіз өтейін деп отырған сайлау. Себебі бұған дейінгі болған сайлаулардың бәрі мерзімінде өтпеді, одан кейін билік сол сайлауларда халықтың даусын ұрлап келді, сайлау заңдарын бұрмалады. Мына сайлауда биліктің бассыздығы шегіне шықты. Билік қорқандығы сонша бірде бір оппозициялық партияны тіркемеді, сайлауға қатыстырмады. Қарапайым халықты сайлауда дауыс беру құқығынан айырды. Сондықтан да бұл сайлау өте әділетсіз өтейін деп отырған сайлау. Енді осындай жағдайда не істеу керек деген сұрақ туындайды. Бүгінгі күні мына билікке қарсы электораттың, мына қоғам белсенділерінің, оппозицияның пікірі 2-3 ұстанымға бөлініп кетті. Бір бөлігі сайлауға байкот жариялаймыз десе, тағы біреулері сайлауға қатысып, Нұр Отаннан басқа кез келген бір партияға дауыс берейін дейді, тағы біреулері сайлауға барып, бюллетендерді сызып, жыртып, жарамыз етіп тастайды. Бұдан басқа да жаңағыдай қоғамда жаңағы түрлі ойлар, пікірлер бар, сайлаудың мерзімін кейінге ұзартайық, одан кейін бір партия құрайық, сөйтіп сол партиямен бірігіп сайлауға барайық деген сияқты ойлар бар. Бірақ жаңағы негізгі жаңағы үш пікір: байкот, сайлауға қатысу және сайлауға қатысу арқылы ана бюллетендерді жарамсыз ету. Бірақ осы билікке қарсы электорат әлі бір ортақ шешімге келе алмай жатыр, өкінішке орай. Әрқайсысы өзінің ұстанымын дұрыс деп соны қолдап отыр. Енді уақыт көрсетеді қалай болғанын. Қазір енді бәрінің айтатыны бірге бір жұдырық болды. Билікке қарсы жұмыс істейік дейді, бірақ әрқайсысы менімен біргіндер дегенге келіп келеді, өкінішке орай. Әрқайсысының өзінің шындығы бар, бірақ шындық көп, ақиқат біреу демекші, ақиқатқа жете алмай соны таба алмай келе жатырмыз, өкінішке орай. Мінеке, Ереке, дұрыс айттыңыздар, бәрі айтады бірге, бірікпейді деп ешкім айтпайды. Бәрі айтатын бірігейік, бірақ мінекі нақты бірігудің тәсілін 4-ші 90 күні мынау Шымкентте өзінің танитын белсенділердің тобы 14 азаматтар арыз түсірді. Неге юстицияға халық таңдауы партиясын ашамыз деген ниетпен арыз берді. Сосын үндеу жасалынды, сол жаңағы бастаушы топтың еліміздегі бүкіл осы саясат алаңында жүрген азаматтар, ұйымдар, мінекей жаңа сіздің ұйымыңыз бар, менің ұйымым бар, басқа да жаңағы Демпартия деген Жанболатын ағайын, мінекей бірігетін тәсілі міне осы деп көріп тұрмыз. Мынау партия ашайық, ол осы бізді біріктіреді. Біз көріп тұрмыз, қайсымыз болса да өзіміздің жұмысымыз жасатып жатырмыз. Иә, өздеріміздің алдында жоспарларымыз бар, мақсаттарымыз бар, бірақ жүзеге асыруға мүмкіншілік болмай тұр, күш қуат ала алмай жатырмыз. Бізбен санасып тұрған ешкім жоқ. Сөйтіп біз деген өз амбициямызды қойып кейінге қалдырып мына саяси ұйымға бас салысып кірсек, күш берейік, қуат берейік, бұны сосын мәжбүрлетейік тіркетуге. Сөйтіп талап біреу жаңағы хат мындай жарияланды, көрген шығарсыз, иә, неке арыз. Оқып жіберейін, бұл қысқа ғой. Біз Қазақстан Республикасының азаматтары халық таңдау жалпы ұлттық партиясын құру жөнінде шешімімізді жариялаймыз. Бұл жөнінде Қазақстан билігін, ақш президентін, демократиялық батыс мемлекеттердің басшыларын хабардар етеміз. Қазақстан билігінен біздің партиямызды тіркеп алдауға, сайлауға қатысуға мүмкіншілік беруін талап етеміз.
алдағы 10-шы қаңтар 2021 жылға жоспарланған парламент сайлауын болдырмауын, кейінге қалдыруын талап етеміз. Сайлауды тек халықтың партиясын тіркеп, халық таңдауы партиясы сайлауға қатысуға мүмкіншілік алған соң ғана өткізу керек деп осындай құжатты толтырдық. Қол жинап отырмыз қазір мінекей. Екінші құжат мынау арыз партияға кірейік деп бәрімізде кей осындай екі маңызды құжатты. Тек қана жаңағы қолдайын комментарий емес, міне біріктіретін тәсілі табылды. Ал мынау партия бұл біздің құралымыз. Өзіміздің сіздің жариялап отқан басты жаңағы енді сіздің ғана емес, мынау бүкіл Қазақстанның несі ғой жаңағы тілегі жер сатылмасын, жалға берілмесін. Иә? Мысалы басқаларда азаматтар бар, мысалы кім Жанболат Мамаянымыз айтады, не амнистия жариялату керек кредиттерге. Дұрыс, себебі әр қазақтың мойнында кем дегенде екі несиелік құрық тұр. Қылғынып жатыр, тұншығып жатыр қазақ. Міне осылай бәрімізді біріктіріп бір саяси ұйымға кіріп, жаңағы Нұржан Мұхамедов айтпақшы, бір күш құрып неге соққы бермейміз мына жүйеге? Бәріміздің көзіміз жетті ғой. Партиялар фейк, ешқандай партия жоқ. Алтау болды, иә. Мен 20-сы күні айттым, ол деген бұларға сеніп керек жоқ, партияларына лақтыра береді. Ана кезінде Афганистанда соғыс болғанда вертолет ұшып баратады. Сосын ана душмандар стингерді иығына ұстап алады да, стингер деген ПЗРК бал, не переносной зенитный ракетный комплекс стингер дейді. Басады кнопканы. Анау вертолеттің двигателі жылу береді ғой. Сол самонаводящийся на тепло дейді. Соған жаңағы стингер ұмытылады да жарады. Кейін орыстың конструкторлары ойлап тапты, тепловая ловушка дейді. Көрген шығарсыз, вертолет ұшып баратқанда ана жылы лақтырады мынау от шашып, не сияқты фейерверк сияқты, сол жылыға алып кетеді жаңағы ракетаны. Мынау алты партияның бес бір Нұр Отан ғой ең бас, қалғандары сол жаңағы тепловая ловушка, ол лақтыра береді. Мейлі болсын ОСДП, Ақ жол, Маңғыстау болсын, народный, разницы жоқ. Біз деген алданбай қанша алданып келе жатырмыз. Бірінің бірі барып тойына кіріп ішіне тамада боламын деген ол деген далбасаң ме? Ол мен ешкімнің намысын түсіргім келмейді. Міне ереке, ол деген не ғой мәселе? Біз деген алдын ала бәрін табуымыз керек қой, саясат жүрсек, ал бүкіл проблема мәселен алдын ала не білуіміз керек те шешу керек. Кеше мынау наблюдательдердің сіз көрген шығарсыз, мен біреу емес төртеуін басшыларымен осылай эфир жасаттым сізбен сияқты. Айттым, иә, түсіндіріңізші сіздердің позицияларыңызды. Айтып жатырсыз қазір халық жарылқатып, міне наблюдательдерге кірісіңдер, қазір мынау сайлаудың заңсыздығын біз деген жоққа шығарамыз деп. Болмайды ғой деймін, ол келмейді қолдарынан. Бой берген жоқ, жаңағы бүйтеміз сөйтеміз, мен айналайын карточный шулермен қартыға столға отырып қарты ойнап жинем деген ол деген білмеймін енді, ақмақтық деп енді жымысақ шығар айтқаным. Айтқандай болған жоқ, мінекей 4-ші қазан күні, 90 күні шығарды ғой береке марш постановление. Не деді? Естіген шығарсыз, иә? Иә. Наблюдательдің жұмысын толық жоққа шығарды. Бір де тәуелсіз кірмейді. Мен айттым, олар 99 сылтау табады. Біреуінде кіре алмайсыңдар тәуелсіздер. Онда алдамаңдар. Бұл жерде сол айтып жатқаным ғой, қазір бір бірімізді сынға салмай, иә, я же говорил, анау мынау біргейікші, міне нақты мына неге ереке. Жақсы ереке, енді міне жаңағыдай болып тұр ғой, біргейік дейсің, партия құрайық дейсің. Мен Нұржан құрып жатқан партияға, өздері құрып жатқан партияға қарсы емеспін. Дұрыс, бір партия керек, бүкіл ұлтшылдардың басын біріктіретін. Бірақ өзің айтпақшы, 4 күннен кейін сайлау басталады. Қазіргі мәселе, бұл партия құрылып үлгермейді. Бұл партия сайлауды кейінге мына билік ешқашан қалдырмайды. Сен оны оңға жалып кеттіңді, басқаға себебі бұлар олардың бәрін байланыстырады. Мына шал тірі тұрғанда қазір ұлтшылдардың партиясын тіркетпейді біріншіден, екіншіден сайлауды кейінге шегермейді. Бұны түсіну үшін үлкен ақылдың қажеті жоқ деп ойлаймын. Одан кейін мен ойлаймын, енді бізде енді бір өзіміздің ойларымыз бар ғой, қалай істесек болады? Иә, билік ешқандай шанс қалдырмай отыр. Мына жерде бірінші жаңағы қайталап айтайын, байқау мақұл, екінші жаңағы бюллетендерді жарамыз етеміз дейді. Үшінші пункт біздің жаңағы айтып отқан, тек қана біздікі емес, жаңағы ермек те ұлттарды айтып отқан үшінші пікір ол мынандай: Нұр Отаннан басқа кез келген партияны қолдау арқылы сайлауға бару. Бұл не деген сөз? Мен бұны енді түсіндіру үшін былай кішкене көлемді қылып айтайын. Мысалға
Saylavga 12 milyon adam bizim yılda katsuğa kuku var. Tamamen 12 milyon. Sonra 6 milyonu saylavga katsuğa niyet bildirdi diye böyle. Usul oldu. Son 6 milyon daus birisinin 3 milyonu birlikte oldaydı diye böyle. 63 milyonu niyet bildirip oturgan canar saylavga katsuğa. Baykot çağrıyalaydılar var şimdi. Yürütündüm, canan müsait ettiler var. Yani saylavga katsattılar var. Yeni canarı birlikte 3 milyon birlikte kolaydı. Daus bir üşülüyor. Daus birisi onun 70% Nurat'tan aladı. Kalan 15% adal alsın. Tabi 15% komünistler alsın. Misalka değil. Bitti. Al iki. Biz derimiz bir partiyaya sonun içinde Ağjol'a nemese Ağol'a daus birisi canarı 3 milyon birlikte karşı iliktirir. Sonda canavı Ağol Partiyası nevisi Ağdol Partiyası 50% daha uçalat neydi? Al Nurota kalan özünün sıbayaslarının 50% daha uçalat neydi? Bu yende teoretikski. Ben aytım odur. Bu bola salmaydı. Bırak. İminli mürajede kazımcı partiya kurmuşlar, baykotçılar, ana bülütünde bütürkçilerin bəri birgi dəl osu ideyanı koldasa onda 3 milyon adam canar barıp saylavga. Meyli aldı olamı, avruldu olamı koldasa bu ülke yok kuşke aynalar idi. Odan değil. Saylav günü nemesi saylavdan değil. Artımızda 3 milyon adam var. Son cevaplı kalıştık mitingi yaşarak dedi. Ana baykatçıları aydırdı mı mitingi yaşarak dedi. Çıkabilir miydin dedi. Bırak alay sol mitingi de saylav artını çıkayım. Buna birlikte karşı gelip tarafta bir cudurukka biriktireyim. Buna dedi canlar özlerim aydırken, Nurcan aydırken ideye ben koslam. 100% koslam. Parti aşığı gerek, buna saylavdın merzimin keyinde şekeri gerek. Bıra, 4 günün gün saylav bastalardı. Bu saylavdın merzimi hiç kaçan şekeri mi? Yani bilip, buna şal tutmanda tabi kaytalı vaytan, aşkız baydı partiyanı. Partiya tübülü bizden buna kişkende kozda alsın mı özüm? Yekay oldu Türkiye'ni, türlü sultan aydırdır bunlar. Neki, Ereke, biz degen bulay endi мына иштерге келгенде не өзimiz жанагы акылыбызды бәрін салып бул конструкция құрастырамыз логический я логикалық. Осылай осылай болу мүмкін. Аналар осындай әрекет жасау мүмкін бізге қарсы, соны бәрін алып біз деген битеміз деп я логика. Ал екінші бұл не бар тақырып бұл біреудің жанагы тәжірибесіне сүйенуіміз керек. Сүйену мысалы ең жақын бізге келіп тұрған Белоруссия халқы. Мысалы қырғыздарға келетін болсақ, біз оларға келе алмаймыз. Қырғыздарда 5 рет президент ауыстырды. Белоруссия жылдың басында осындай біз сияқты жаңағы немқұрайлықпен отырған азаматтар сайлау болады деген уақытында көктем айында, мамыр айында бұлар кішкене оянды. Белсенділер әңгіме көтерді. Сайлауға жаңағы өздерін ар жинап мынандай нелер жасады. Анау подписчиктері, қолдаушыларды Бабарика және де ең басты мынау Тихановский Сергей деген блогер. Екеуі не болып кетті лидер. Басқалары жаңағы біздің 5 партия сияқты ғой нелер. Сөйтіп Бабаликаға 434 мың қол жинап берді қолдаушылар. Мынандай міне арыз біз Бабаликаны қолдаймыз деп иә. Кімге анау қанша екен анық белгісіз, бірақ ананы қамақтады, мынаны қамақтады екен, іс қозғатты жалып. Сосын жаңағы халық митингтерге жаппай шықты. Сайлауға дейін сайлауға дейін мен қазір көңіл аударасыз осыған иә сөйтіп Тихановскийдің әйелін жаңағы тіркендер деді олай болмаса деп сосын анау мәжбүр болды бірнеше жүз мыңдықтар адамдар бүкіл Белоруссия бойынша не митингке шығып білмеймін неге екен олардың жаңағы ақылдары сауаттары жетті мынау елдегі сол белсенділер қошбасшылар бірігіп ұйымдастырып иә бізде жоқ иә сөйтіп олар мәжбүрлетті Тихановскияны тізімге кіргізіп 100 мың қолды аяқ астына жинап кіргізді берді тіркеді болды бұл не жасалынды ең басты бұл өздеріне альтернатива олар тұрғызды альтернатива выбор иә анау үкіметтің жаңағы Лукашенконың 10 шақты нелер бар кандидаттары левый бар фейковый біздікі сияқты 5 партия мынаны кіргізді да осыны туғалып осыған дауысын беріп осыны даулады міне белорусский феномені халық тұрып кеткен олар әрине қазір өз мақсатына жеткен жоқ бірақ біз көріп тұрмыз міне шайқалып тұр бір секунд бір момент кетеді лукашенко себебі бірнеше миллион халық нетіп жатыр мына жерде мен мұхтарды сыйлаймын мен басында айттым ғой мен оған былай да айттым телефонмен өзіне де былай да айттым қоғам алдында мынау телевизор не интернет арқылы оларды санамаңдар бір топас деп иә бақылаушыларға да айттым сендер былтырғы суға в одну реку дважды не войдешь дейді
Сендер ойлап қалмаңдар, бұлтыр сендердің бәрін талтандатып жүрді, кірдіңдер, түсірдіңдер, бейтіндер бейіл сол болады. Болмайды. Ана жерде отыр доктора, политических наук, стратегтер, неше түрлі институт, стратегистер, бүкіл нелерін, міне кеше 4-ші желтоқсан күні тас еткізіп, қазір бір шешім шығарып берді. Бәрін жауып тастады. Бір кішкентай шел қалса, қазір 2-7 ішінде көреді. Тас еткізді, жауып тастайды. Не дейді? Сотқа барында дейді. Ана бір кейбір аңқаулар сотқа беремін дейді. Бер сотқа, не көресің соттан сол. Міне, мынау проблеманы алдын алу керек қой. Кеше бұл деген бір күн туған жоқ қой. Мен айттым, 18-ші қараша күні мұхтар шықты ғой. Мен 20-ші күні айттым. Бергізбейді. Не, кіріп кері жоқ ол жерге. ОСДП деді, ОСДП 27-ші күні нетті. Қазір мысалы біреуді мейлі адал, ақ жол. Қажет болса 5 күн бұрын алады да, олар шығады, съезд өткізе салады аяқ астында. Мынау жағдай елде масқара болып жатыр. Провокация көбейіп кетті. Сондықтан бізге елдің тыныштығы керек. Біз партия мына. Бастаптан. Ақ жол ма, мейлі, адал ма, разы жоқ. Кімге қазір сіздер ставка жасайсыз? Сіздер бәрін лақтыра алмайсыздар ғой. Ал анау кейін үлгермейсіздер. Интернетті ағып тастайды. Міне кеше заңды тағы да қосты. Анау бір жарты жыл бұрын көтерді ғой КГБ. Мынау заңды кіргіземіз деп қазір бәрін контрольға алатын интернетті. Олар қазір тағы да көтеріп жатыр. Оны кіргізеді. Интернет толық қазір контрольға алады. Солға айтып тұрған, бұлай қалай болса да сіз айтасыз тіркемейді. Әрине тіркемейді. Ешкімде ешкім тіркемейді. Қашанда біз мәжбүрлетпесек. Сондықтан қазір мен сөзімді жалғастырып нейін. Олардың жаңағы сценарийіне кіріп келе жоқ 10-ші қаңтарға. Сіз атап атқан жаңағы бүкіл сценарий, үш байкот, бақылаушылар, умное голосование, олардың сценарийіне кіріп жатыр. Олардың сценарийіне кірмейді бірақ зат. Халық бірігіп, нақты іске ауысады. Нақты іс бізде мынау партияны тіркеткізіп, сайлауға қатысып, парламентке орын аламын деп. Бұл жерде бұл деген біз әр қадамымызды нетіп жатырмыз, таразға салып жатырмыз. Сайлауға 4 күн қалған жоқ, сайлауға 1 ай 4 күн қалды. Біз сол уақытта қазір мынау қолдар жинап, 100 мың қол жинасақ, қара 90-ның 20-сы ма, 18-сі ма, 16-сы ма сол жобасына көреміз қалай жүретінін. Ол сіздерден байланысты. Сендерден, қол жиналса 100 мың ба қанша? Біз 16-17-18 дейік, желтоқсан сүйез өткіземіз учредительный Шымкентте. Далада ешқандай ғимарат аренда жасамаймыз, керек жоқ. Далада өткіземіз да, сол күні сүйез өткізіп протокол толтырғаннан кейін юстицияның алдына барып арызданамыз. Даже митинг шақырмаймыз ешкімді. Заңды бұзбаймыз. Юстицияның алдына барып мынау арыздардың бәрін береміз, біздің партиямызды тіркендік. Дал сол күні Астанада, Алматыда белсенділер және де қолдаушылар осы партияны шығу керек Американың посольствоның алдында арызды алып бару керек тағы. Митинг емес. Арыз мінекей бізге қолдау жасаңдар деп мынау алдағы сайлауға сіздер Америка Құрама Штаттары және де батыс елдің басшылары байкот жариялаңдар. Бақылаушыларыңды жібермеңдер. Мінекей. Халық емес байкот. Америка, Европа бақылаушыларынан байкот жасады. Алдын ала айтсын. Сендердің бұлай деп жатқан неңіз, мына қараңыз, міне бізге халықтан 100 мың қол келді. Мінекей, біз көріп тұрмыз халық. Халық, арыз беріп жатыр, сайлауға қатысқысы келеді, мынау партияға сенбейді. Сөйтіп, сосын ғой мен айтып жатқан, мынау маңызды құжат. Миллион қол жинап, Америка Құрама Штатының посольствосына берейік, сөйтіп көрсетеміз. Америка көрсет, бәрі түсінеді ғой. Қазақстанда 1 миллион кем дегенде халық бар, мынау алдағы сайлауды заңсыз деп санап тұр, себебі шектеулі құқыларымыз. Біз айтпайық, заңды өзгертейік, ол созылып кетеді. Біз ап деп мынау мүмкіншілік бар, осы мүмкіншілік пайдаланып кірейік. Мысалы, сіздің ең басты тақырыбыңыз жер сатылмасын деп жатсыз ғой. Сіз олар үндеу жасап жатсыз мына азаматтарға. Мен қазір фотоны көрсетіп жатырмын мынау ұйықтап жатқан депутаттарды. Ал егер сіз атсалыссаңыз, ереке біздің жаңағы, біз деген мына сайлауға жылжытып кірейік ішіне, сіз кіріңіз мына депутаттың арасына, бірге мәселені шешейік. А былай чипиллар сияқты жалып жазып, нете бергенше, шағымдануға бергенше, ол деген ой ғой, осы ғой ойым, ереке. Жоқ, мен түсіндім. Ереке, жаңа өзіңді айтып отырсың. Бізді тіркемейді деп отырсың. Бір. Одан кейін, мейлі бір ай төрт күннен кейін сайлау болғанымен төрт күннен кейін сайлауға үгіт-насихат жұмысы басталып кетеді. Одан кейін сенің партияң тіркелген болса да қатыстырмайды сайлауға.
4 күннен кейін Беларусиядан мен келтірген жай емес қой, мен осы тасып атқан жоқпын. Беларусия 500 мың, 600 мыңға көтерсе қайда кетеді олар? Тіркеткізеді, қатыстырғызады. Ал осылай біз деген жүрсек, заңды өзгертпейді, ештеңе өзгермейді. 500 мың адам қолдайтын болса, Беларусиядан партияны тіркеткенде керек жоқ. Мына билік бір күн тұрмайды. Ешқандай партиясы да, сайлаусыз да, шерусіз де, митингсіз де. 500 мың емес. 500 адам чыкпай жүр ғой митингге, ереке білесің ғой. Бір ай бойы өткенде үгіт насихат жұмысын жүргізді, рұқсат етілген, билік рұқсат берді. Міне рұқсат заңның аясында митингке келдік. 500 адам ереке, ереке, кешірім сұраймын. Ереке, сөзді бөлгеннен кешірім сұраймын. Міне нақты 500 адам шақырды, шығарды кім? Соны айтыңызшы. Бақшан Төрегожина. Не, мысалы 500 адам шығарды Жанболат Мамай. Кім басқалар мынша шығарды. Мен айтып отқам, біріктірейік деймін. Біз сөздер түсінсіз бір затты. Бір ұйымның қолынан келмейді. Ол жақсы сөз, біріктірейік деген жақсы сөз, бірақ сол бірігу үшін алдымен мына ұйымдардың жетекшілері, басшылары бірігіп алу керек қой. Бұлар айтып отырмын ғой жаңа, әрқайсысының өз шындығы бар. Мінекей мына партия ашу дегенді мен екі қолмен қолдаймын. Бірақ ол бүгінгі күні нереальный болып отыр ғой. Сен маған бір сұраққа жауап берші, ереке. Мейлі, сендердің вариант болмай қалды дейік. Бір ай уақыт өтті. Пәленбай 100 мың жиналмады, партияны тіркемеді, сайлауға 4 күн уақыт қалды дейік. Сендердің вариант жоқ, ноль. Енді ары қарай не істелуің мүмкін сендердің? Бір вариант айтшы, байкот жариялауды қолдайсыз ба? Жоқ, әлде сайлауға қатысып бір партияны қолдайсыз ба? Сендердің вариант өтпеді дейік. Бір ай ішінде. Тыңдаңыз, тыңдаңыз. Мына партияны қалай болса да біз тіркеткіземіз, сосын жаңағы жұмысты көтереміз, таратылсын. Мына сайлау заңсыз өтті, шұғыл түрде таратылсын, жаңадан сайлау өткізілсін, жаңадан. Осындай қағидат тұр керек. Қалай сен қалай болса да тіркеткізесің? Мен соны түсінбеймін. 100 мың адам көшеге шығады, қайда? Айтып отырмын ғой, 1000 адам шықпай тұр митингіге. Жаңа өзің айтпақшы, ана жақта отырып қой, небір бір кісі. Міне, былай ғой, ереке, ереке. Үйден шығармайды. Мен түсіндіремін қазір. Ереке, жауап берейін де. Егер де сіз жаңа те басқа қоспашылар осылай 99 бағытқа тарта берсе, әрине бірікпейді. Әрине бірікпейді. Иә. Әрине 500 адамнан артық жиналмайсыңдар. Қолдаймын деп. Енді бір күнде айтсын сіз қазір мынау. Мен өзім жақтастарымды кіргізуге әрекет етемін. Мен себебі өзімді де білемін, Нұржанды да жақсы білемін. Иә, ол үшін жүрген азаматсыңдар. Шынымен айтсам, мен қолдаймын бұл партияны. Бірақ мына жерде бір нәрсені түсіну керек. Біз ел мен жердегі қозғалыс ашқаннан кейін біздің де артымызда адамдар бар. Олар да ертең бізден былайша айтқанда спрос сұрайды, жай сендер мына ел мен жер дедім деп. Енді мына партия дедіңдер, определитесіз бір жағына не болып қой. Сол үшін біз өзіміздің ел мен жерде жүре беретін, бірақ Нұржанға сендерге көмектесеміз. Мына партияға адам жинауға, басқасына басқасына дегендей. Бірақ ана басшылық жұмыстарға біз бара алмаймыз. Мына мораторий уақыты біткенше біз таза жермен кәсіби түрде айналысуымыз керек. Себебі ана жерде біз жер сатылмасын деп айқайлап жүре бермей, бұл жерде біз әр бапқа қандай өзгерістер енгізуіміз мүмкін, қалай жерді қорғап қаламыз дегенді заңды түрде біз жасап беруіміз керек мына үкіметке. Себебі жаңағы заң қабылдайтын парламенті бар, жаңағы жер комитетінің мамандары бар, солармен отырып әр бапты біз ақылдасуымыз керек. Соны талдап өзіміздің ұстанымды қорғауымыз керек. Ереке, мен тағы да қараңызшы, сіз мына адамдарға не айтып жатсыз? Иә, ол үкімет шешпейді ғой, міне мәжілісте отырған осылармен 4 жыл жүрді ғой. Тыңдаңыз, сөз өлмей 4 жыл жүрді. Анау қараңызшы, қателесіп отырсың Ержан, қателесіп отырсың сен. Мынау қазір мен енді өткенде мына жер комитетінің жаңағы мамандарымен сөйлестім, олармен былай келісім деген, олар айтады, бұрында сендер мына қоғам тарапынан бізге міне заңға мынандай мынандай ұсыныстар енгізіңдер деп келмейтін дейді. Біз өзіміз сұраймыз, сендер сол әр бапқа қандай өздерің көресіңдер, соны алып келіңдер и соны одан кейін бізден бастап талап етіңдер. Енді біз не істейміз? Аналар ұйықтап отыр деп ұйықтайды ма? Әрекет ете беруіміз керек. Біз де ойлап білеміз, олар бізді тыңдамайды. Бірақ жерге келгенде біз халықты көтереміз керек кезінде. Бірақ қазір біз осы заңмен айналысамыз. Бірақ тағы да айтамын, біз сендердің партияны қолдаймыз, адамдарды кіргізуге әрекеттенеміз. Бірақ бір айдың ішінде ешқандай әрекет нәтиже болмай жатса, сайлау күнінде бір үш күн қалса не істеу керек? Міне мәселе осы. Біз ойлап отырмыз, бір партияны қолдап мейлі ауыл бола ма, жол бола ма, оны енді ақылдасып жатармыз. Соған бүкіл халықты ұйымдастырып жаңағы
Dağız Bey'e şakırılmış gerek de böyle. Yeah. Baykot emir. Makul. Ondan ki. Makul. Ondan bir neşe milyon adam çıkardı. Bir neşe milyon. Yeah. Son bir neşe milyon adamda yeltesi de tüsündüremiz. Hey bana Dağızlar tutlamak. Sen de kırşıma çıkınlar. Son gözde ana Belarusya'da da Kırgızistan'da da son gözde boğulmuldu. Başka şansı yok. Başka variant yok buna cekte. Ha şimdi baykot çıksa saylağı günü mitingde çıkamız o çıkmayır halk. Dur. Halk tek kanar. Saylağı bağırıp. Мен ол биліктің партиясы болса, дауыс беріп, сол дауыс ұрлаған кезде халық бірге еді. Сол кезде ғана шығуы мүмкін. Мен иә, мен түсіндім. Бұл жерде Ереке, мен жаңағы сізге қарсы шыға алмаймын. Жаңағы өзіңіз бұлай ұстанымда тұрсыз ба? Жаса беріңіздер. Мен бұл жерде сәттілік тілеймін. Егер болып кетсе, мен қателессем, иә, онда айтам, мінекі мен қателестім деп, иә. Бірақ мен қателескен әлі болған жоқ. Сіз есіңізде шығар әңгімеміздің арамызда болған. Мен айттым, Ереке, сіз ОСДП-ға кірмеңізші, кірмеңізші, кірмеңізші деп. Есіңізде ме? Yok kesinde bulay oy oldu ko siz gibi sonuç asaldı ya. Kalay bulatın eskiler 40 sol vakte 45 kim bolsanız kadar ne bular ediniz? Oldu gün meselenin aldına alı digin sözü ko ya. Aldan bayık ya. Men kaçça buna kadam da sevatır mı? Ya mehtan kanimiz katiliskin imiz mi elde? Katiliskin imiz mi? Bu dedi de. Katiliskin yok bunda bay. Biz aytmasın. Biz kırmaya o partiyaya kırmaya kolday. Sonunda canağa Avrupa Partiyası misal 400 bin de olsa biri. Biz protestin elektorat ağılığa 50% dağılık için de birimiz mi? Sonunda kalan 50%'ı Nurotan kalan közünün sivayistlerinden bölüksün alabilir. Biz ana 50% dağılık için kimet etmesek de onun biri yerden provatörüm getirip kalay özünün ıngayına kadar burun alsa da alabilir. Bırak biz 50% cinadık son 50%'ımızda korkak kalanız deyip kalıklı köşede çıkarılma mümkünçülük duadı deyip oturmak. O partiyaga kirey deyip oturan yok. O kirgenden bağırır. Siz qalay olayız, bunu akordan stratejileri bunu kurmayı tür deyişsiz ba? Onu jarayalım batır. Ya. Mesela kad, siz kimge dağıl için esiz? Siz kimge? Yok, siz bizde kere yok. Korktu, bitti. Zaten o balların angımesin? Nahtı, siz ne istiyor alasız kadı? Kay partiyaga siz dağıl için em deyişsiz? Kay? Men endi, onu özüm şey şalma. Men oyumşa, Ağjolme, oy, Ağjolmen ağıl gana kalıp otur. Endi Ağjolde niyettik, meyli. Мен айтып атырмын ғой қазір. Ақжолға адамдар жене берсеңіздер, үгіт насихат алдына жасату керек қой. Мейлі. Ал дәл сайлаудың 5 күн бұрын ба, Ақжол кетіп қалса, сіз не істейсіз сонда? Алып тастаса, жаңа мен айтқандай, "Ей, құрметті халқым, шығат олар. Бір күнде съезд өткізеді де, мынау жағдай масқара болып баратыр ғой. Анау Еркін Рақышев барды да бүкіл халықты осында тығып жіберді, провокация істеп жатыр. Біз провокацияға берілмейміз. Бізге халықтың тыныштығы керек деп, иә, бас амандығы, сондықтан біз бас тартамыз. Болды. Не істейсіз сонда? Міне, міне, мына жерде мынандай жағдай. Өте дұрыс сұрақ. Сайлау 4 күннен кейін басталады, 4 күннен кейін бітті. Бір ай бойы үгіт-насихат жұмысы жүреді. Әрісте үгіт-насихат жұмысын жүргізуге болмайды. Условно айтам, біз Ақжолға дауыс беруді бастадық дейік. И сайлауға 5 күн қалғанда Ақжол шығып кетсін. Шыға берді. Біз айтамыз жақтастарымызға, стоп, стоп. ОСДП кетті, Ақжол кетті. Біз ауылға береміз. 50% ауылға алып береміз. Сөйтеміз де мына биліктің жоспарының бір шытын шығарамыз дейді. Сөйтеміз де біз 50% алуға мүмкіншілігіміз бар. Протестіне қатысты шынымен. Бұл жерде егер бір сол 50%-ді қорғап қалу үшін біз көшеге шығаруға халықтың мүмкіншілігіміз туады. Міне Қырғызстандағыдай. Қырғызстан, Украина, Беларусия, Грузия, Армения барлық жерде халық көшеге бір ғана жағдайда шықты. Дауысымызды неге ұрладыңдар деп. Мен сөйлеп әділетсіздігіне қарсы. Мен айтып отырмын ғой, Ереке, біз деген мен сізге жау емеспін. Мен жаңағы Мұхтарға жау емеспін. Иә, біз ақылдасып кеңесіп отырмыз. Иә, бұл жерде қазір мен де енді дәнін табу керек қой. Сананың дәнін табуымыз керек. Иә, иә, зерно разума дейді. Мінекей, зерно разума табуымыз керек. Бұл не, мысалы, 5 қаңтар күні олар аяқ астында не болса 7 қаңтар күні жариялауы мүмкін. Сіз үлгермейсіз да. Бір күннен кейін сайлау. Сіз агитация халыққа жеткізу деген бәрі қарап тұрған жоқ қой. Еркін Рақышев Фейсбукта не дейді деп, иә. Үлгермей қаласыз физически. Қажет болса жауып тастайды интернетті. Мысалы, 7 күні 7 қаңтар күні айтады, біз кеттік деп Ақжол. Интернет тағып тастайды. 8-і, 9-ы. Тек қана 10-ына қосады. Бұл деген мыналар Назарбаевтың жүйесі қитұрқы саясатының генилер ғой, гроссмейстері международного класса. Лукашенко оның қасында бала. Лукашенко бақыламай жаңағы бұл не бұлғып жатыр қазір дейді, иә. Сондықтан бұл жерде бізде бірақ жаңа сіз айтасыз ғой, тіркемейді.
Напор, біздің жаңағы метод, тактика, атам қазақтықын аяқ астына шығып кету керек та, напор, иә, жаңағындай. Заңды бәрі, заңға сәйкес. Ал олармен жаңағы сіз айтқандай, білмеймін енді, мен қалай осы сәттілік тілеймін, иә, ол көтсе тіпті қуанамын. Ал енді сіз қолдан деп айтыңыз, мен өтініш ереке мынандай арыз жазып, мен WhatsApp-пен жіберейін, қол жинап, нет бір, хотя бір мың адам жинап берсеңіз. Ол бір, екінші... Жүздеген қол жинап беремін, бұл жағдаймен байланысты. Өзімде біздің ұйымға бір 40-50 мыңдай адам мүше, біразын айтамын мен. Иә, мынандай, міне мынау екі құжат, мынау екінші арыз, міне бізді қабылдаңдар деп партияға. Иә, иә. Мысалы ертең біз... Өзім ертең бастап, мен біраз жұмыс істеймін осы партияға да, дауыс жинауына, басқасына. Мынау кім біледі? Мүмкіншілік бөтен. Енді мынау мындай жағдайда өзгер сол ойламаған жерден келеді. Кезінде атам қазақ соғыстың тәсілі гений қазақ болған. Анау Ресейде не Наполеон жеңе алмады, не Гитлер жеңе алмады. Біреу де тек қана қазақ қана жеңді. Себебі аяқ астынан ұстай. Келе қалады да есік қағады. Қаш воротына. Иә, бұны мысалы. Мынау да қазір біздің мынау Шымкенттің өзіңіздің жерлестерін несі сол. Беріп кетсе ертең мыналар сырып тастайық та ел мен жердің азаматтары бізге кірсін де отырсын мәжілісте бірінші сессияда ереке бірінші сессияда сұрақты көтереміз жер мәселесін шешеміз керек жоқ бұлардың далбаса әңгіме кешегі тайжан жүрді 4 жыл иә мен оны мына жерге пікірталасқа шығардым ғой иә бір клеткада қанша гектар екенін білмейді байғұс 400 гектар бір клеткада иә соны білмейді ештеңе меңгермейді бірақ талтаңдап 4 жыл жүрді аңқау қазақ аңқау елге арамза молда дегендей мынау аңқау қазақтың 4 жыл басын қатырып жүрді жаңағы қыртылбайлар аналар да білмейді мына мен 15 минутта көрсеттім оны жаңағы 23-ші 24-ші баптың осындай өзгерісін жасату керек басын қатырып талқылайтын ештеңесі жоқ комиссия құрдық дейді 87 адам кім деймін комиссия бар ма заңгер жоқ анау бар жазушы мынау бар түсінікті жағдай дедім иә не мұхтарға айттым аузын жапшы осы ал енді соңғы өтінішім ереке иә кешірім сұраймын енді мына жерде мына жаңағы қозғалысты біз қолдайтынымыз қолдаймыз бірақ енді бір осы сайлау уақытында оны тіркейді дегенге сенбейміз бірақ уақыт келеді мүмкін күзге қарай ма басқа толқулар басталады ғой сол кезде мынау аяққа тұрған нағыз мықты партия болып шығатынына мен сенімдімін дұрыс міне ереке бауырым екі құжат арыз мынау сосын мінекей талап письмо мынау америка құрама штаттарына біз деген оларға 100-200 мың қол көрсетсек олар түсінеді халық мынау сайлауға ол қалай біз білдіртеміз біз деген қазір как потерпевший сияқты 10 қаңтардан кейін емес қазір алдын алайық 1 миллион халық жиналып америка құрама штаттары италия франция германияның елшіліктерінің алдында осы көрсетсек міне біз 1 миллион жинадық деп до несін до сайлауға дейін алдын алу керек иә төбелес болайын деп жатыр ма бірінші ұр дейді міне сол екі құжат сіздерден көмек екіншісі үшінші айта кететін нәрсе бір секунд мына осы партияны қолдаймын деп өзім жеке атымнан айтып отқан жоқпын ел мен жер қозғалысының атынан айтып отырмын себебі балташаға да айтты еркін жүрген жерінде нұржанға қолдау білдіреміз бәрекелді қолдау білдіреміз осы партияға мүшелер кіргізуге біз қолымызда келген жәрдемді жасаймыз деп айтты бәрекелді мінекей балташ ағаның сөзі өте маңызды қазақстанда ең беделі бар азаматтарын біздің жаңағы балташ ағамыз саясаткер ретінде азамат ретінде иә бәрекелді өте қуаныштымын үшінші сұрақ тағы да мен өзіңізге және де өзіңіздің достарыңызға сұрайтыным тиімен көмектессек бұл үш не осы мынау арыз беру мынау хатқа қол қою үшін қаражат құйсақ енді өзіңізден сізден ұят таза мен 100 теңге сұрау бір 10 мың теңге құйып жіберсеңіз есеп счетіне қазақстан республикасының иә қалғандары 100 теңге құйса да 500 теңге құйса да әйтеуір ағайын бұл не ғой мына шымкенттің жаңағы белсендері түсініп тұрсыздар иә өздерінің жаңағы инициативасымен артында ешкімде жоқ тіреп тұрған не болмаса бір ойыншылар жоқ иә бүйтіп мына пайдаланып иә өздері қарапайым өзіміздің азаматтар сондықтан тұншығып қалмасын деп қаражаттан көмектесейік 1 миллион адам 1 000 теңгеден көмектессе оның уже үлкен ақша болады жұмыс жасатуға болады әйтпесе компьютер де жоқ не жоқ принтер де жоқ иә барып кеше протокол толтырғанда нұржан таңертең кешке дейін мектепке барып анау кезек келсе сол нетіп жатыр басқарып жатыр сондықтан осы мәселені қолға алсақ үлкен рахмет ереке сізге жақсы онда сәттілік тілеймін біздің ісімізге иә негізгі ниетіміз ортақ қой мынау жүйенін жығу керек халықтың өкілдері билікке келіп бүкіл мәселені шешу керек хош сау болыңыздар жақсы сау болыңыздар